Мә, жігіттер, ауа райы керемет болып тұр, ә. Сәкі, ана жақта бассейн бар. Күшті демалыс болып жатыр, иә. Осы демалысты, осы сәтті ұзағырақ созсақ қой, мә. Е, мен білемін қалай созуға болады. Қалай созасың? Просто түні бойы ұйықтамау керек. Түні бойы ұйықтамау керек? Иә. Е, тасташы, мен тойып кеттім, ұйықтап жатырмын. Иә, жігіттер, мен де ұйықтайын бар ғой. Ей, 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 күт, күт, күт. Ұйықтау дейсіңдер ма? Ұйықтама, ұйықтама, ұйықтама. Маған видеоға идея келді. Қандай? Ка, бастаймыз, достар, кеттік. Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Әзімхан МДВ, және де маған өте керемет идея келді. Давайте бүгін тексеріп көрейік. Кім ұйықтамай ұзақ жүре алады? Давай ма? Тексереміз ба? Или челлендж түсіріп жіберейік, кім соңғы ұйықтайды, сол ұтады деген. Мен қумана жетсем. Мен де ұйықтаймын. Е, е, тоқта, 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 тоқта. Давай онда бүйтейік. Бүгін кім соңғы ұйықтайды, соған мен MDV Production атынан 50 000 теңге беремін. Давай ма? 50 000 теңге. Қайда, қайда, шын ба, шын ба, қайда? Шын, шын, міне. Камера Не понял. көрсетейін, міне, шын. Міне, қараңдар, 50 000 теңге. Көрейік, Нұрдәулет. Достар, ол үшін, бұл ақшаны алу үшін бір ереже ғана бар. Ол үшін соңғы ұйықтау керек, вообще бүгін ұйықтамау керек 24 сағат бойы. Давай ма? Иә. 50 000 еще кола бересің. Давай. Онда, так, түсінікті ғой, иә, барлық ереже, барлығы оңай. Мына адамдар таныстырмай ақ қояйын, артында тұрған и так білесіңдер кім екенін, үйде видео басып жүрген адамдар. Так, ереже: ұту үшін 50 000 теңге, соңғы ұйықтау керек. Ұйықтамау Онда, керек. Әзімхан аға, Анварға шашлык алып кетейік. Шашлык, тамақ, бәрінде сок, пок. Давай онда, достар, бізге по-любому любой видео тамақ керек болады, так что Анварға кеттік онда. Жүр, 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 Давай, давай, давай. жүр, баспа, баспа. Ей, ей, барсай, жүрсей, Тамерлан. Мен Анварға бармаймын. А чё? Неге? Пес ойнаймын, пес. А, все. Бір нәрсе керек па? Кофе керек па? Кофе. Все, онда кофе алып келеміз. Давай. Е, камераны жауып жіберейік, давай. Ал, достар, біз Анвардамыз қазір, төртеуміз. Мен қасымда Нұрдәулет, Нұрланбек, Самат и мен. Тамерланды үйде тастап кеттік, енді ол өзі бармаймын деді. Он, оған бірақ кофе алып келу керек болады, өйткені ол кофе сұрады ғой бізден. Кофе керек па? Енді, короче, мен былай ойлап тұрмын, балалар, жігіттер, короче, біз Нұрдәулет екеуміз команда боламыз, сендер Самат екеуің команда болыңдар. Как раз екі тележка, потому что. Все, болды. Онда И біз екеуміз сендер командамыз. ана телефоныңмен түсіре берсін. Ең бастысы, ұйықтамауға көмектесетін зат алыңдар. Сладкий сондай заттар алсаңдаршы, көмектеседі ұйықтамауға. Иә, конечно, конечно. Әзімхан аға, конечно, вам удачи, нам победа. Всё, Акиш сау болды. болыңдар. Вам удачи, нам победа. Сен ойнай тұрсың. Давайте. Давайте. Менде уже бір идея бар ше. Қандай, қандай идея? Кетсін, кетсін, дай осы жақта. Дай, кетсін. Иә, сразу жүріп кеттік, біріңе барайық бір жерге. Жоқ, дай осы жақта. Не, горжуға аласың ба? Жаңағы не тұр ғой, пюре. Пюре? Андай жоқ, кішкентай балдар жейтін агуша. Иә, иә. Сондай ұйықтамау әсер етеді ғой. Ұйықтамауға? Иә. Наоборот, балалар оны жейді ғой, ұйықтайды, ұйықтап қалады. Олардан орда андай. Маған давай. Аламыз да, сенімдісің ғой, иә? Все, оны алайық. Бүгін, короче, 50 000 теңге менікі болады, достар. Ну, енді Нұрдәулет екеуміз еще бөліп аламыз. О, неден бастаймыз? Бірінші кофеден ба? Достар, енді ұйықтамауға ең бірінші кофе көмектеседі, так что біз сразу үш кофе алдық. Алты кофе. Тоғыз, давай. Тоғыз. О, давай, смело, о. Шашлык аламыз ба? По приколу. Кеттік. Натуре ма? Е, наоборот, жегеннен кейін ұйқымыз келмей ма? Бізде нормально. Бізде Нормально, все, нормально. Үш үш заттан алсын деді ғой, иә? Бәрі. Әне жүр ғой, достар, бүгін ұтылатын адамдар. Бізді қарап жатыр, Бүгін достар. ұтылатын адамдар бізден көшіріп жатыр. Е, көшірмесеңдерші, бізде өздерінің идеяларың жоқ па? Тамақ, тамақ. Кофені қарашы сен. Қайда кофе? Ема, неше кофе алған, достар, анан қарағанда. Е, все, өзіміз алайық, жүр, кеттік. Все, достар, мінекей, біз 2 килограмм почти алдық. Жететін шығар, 4-5 мыңға шықты почти. Достар, біз андай гречка алып жатырық. Е, қасына Әзірге пюре котлет аламыз, аламыз, ә? Яғни Е, пюре болмай қалды. Достар, біз, короче, мына жақта алманы не потому что бізге көмектеседі, әсер етеді. Еще андай жасыл түрі, қышқыл түрі, жасыл. А, қышқыл түрін. Қышқыл алма аламыз, ә? Қаттысын алсаң, тіске андай қиын болады да, содан кейін ұйықтамайсың. Қазір біз Нұрда екеуміз бір балаға пончик береміз мына жерден. Мынандай пончик аламыз. Осы пончикті беріп, біреуге осы пончик жегеннен кейін адам ұйқысы келеді явно. Өйткені бұл шекер. Айтшы. По-любому. Достар, біз витамин сок алдық, бірақ мен Данави алдым, ол витамин С алды. Достар, мен мына жақта чипс алайын деп жатырмын. Нұрланбек, қандай чипсы алсам болады, таңдап берші. Бақырма ше. Білмеймін, бір любойын ала салма. Гризли. А, осыны ал. Достар, мен осы Гризли паприка түрін алатын Е, боламын. тыныш же болды. Все. Болды, достар, біздікі болды осы. Сосын қазір біз кассадан кофе алатын боламыз, иә? Е, Не? Құрт ше. Е, қойшы, мен алмаймын мен құрт. Ал, достар, біздер Ей, мен әзірхана айтайын да. Ал достар, біз кездестік, бәріміз алып болдық заттарымызды, мінекей. Енді татып. Бірінші сендер төлеңдер, давай. Пончик айттым ғой. Давай, давай, ана кассаға. Прикиньте, 17 мыңға, почти 18 мыңға тамақ алдық, бірақ 4 адамға оның бәрі. Енді қазір үйге барып, осы тауарларды ашып, шашлык пісіретін боламыз. Ал ендеше кеттік. Ал достар, біз Анвардан келдік. Мынандай үлкен пакетке 20 мыңға почти продукты алдық. Соны біз холодильникке салып тастадық заттарды. Қарбыз алдық еще. Бір күшті кім соңғы ұйықтайды деген челлендж ойын деп тұр бізде. Мында әркім өздерінің заттарын қойып қойған холодильникке. Сосын мына жерде негізі мана біз шашлык алдық қой, білесіңдер ғой достар, біз шашлыкқа заттар алдық. Соны мен түсіруге ұмытып кетіппін. Бізде балалар шашлык істеп жатыр, қараңдар. Жігіттер бізде шашлык істеп жатыр. Мана алып келдік қой Анвардан продукты. Соған уже міне бәрін турап, уже пісіп қалыпты ғой шашлык. Мен түсіруге ұмытып кеттім ғой, оказывается, достар, мына. Не? Ұйқым келіп тұр. Е, қумашы, сен ұйықтамаймын деп едің ғой. Короче, Нұрда деген бүгін шашлык пісіріп жатыр. Мынаны қараңдар, мынау четко кетіп жатыр. Енді еще мына жақта бірінші партиясы кетті уже, дайын болды. Қазір жейтін боламыз. Мынаны жегеннен кейін білмеймін, ұйқым келетін сияқты мен, ұйықтап қалатын сияқты. Нұрланбек, че там? Мынаны жегеннен кейін ұйқың келе ма? Ұйқым келіп кететін сияқты, сағат уже 11:30 болды. Кім бірінші ұйықтайды деп ойлайсың? 10:30 болды. Бірінші Самат ұйықтап қалады ғой. Самат ұйықтай ма? Короче, біз қазір мына шашлык дайын болғаннан кейін мына жаққа саламыз тарелкаларға. Ең бастысы ұйықтап қалмаңдар, мынаны жеп алып, тойып алып. Менің ойымша ең бірінші кім ұтылып қалады? Нұрдәулет. Ой, иә, ертең жұмыс істеп отыр. О, еще ол практикаға дайындалады. Е, Тамерланда да жұмыс қой. Оны түсірмесін деді ғой. Иә, иә, иә. Все, давай кет. Жара, жара, беспредел. Сосиска тема пісіпті. Ой, кетті ғой ана бұл. Кім Самат? Үрді жей жібер аны пока, нормально. Әйтеуір ешкім ұйықтап жатқан жоқ пока. Иә, әйтеуір ешкім ұйықтаған жоқ. Қазір онда, достар, біз тамақ ішіп аламыз. Ары қарай видеоны түсіреміз онда. Или біреу жеген түсіріп алсын ба, дәмін көрген. Давай, дәмін көр. Давай, ауыз тиді, давай. Ох, ё-моё. Нормально ма? Қалай, қалай? Самат, сен жедің ба? Ауыз тиді. Итке бердім. А, итке бердің ба? Все, давай. Жеп көр енді, давай. Бисмилля. А, үй. Дәмді ма? Тамерлан кофе сұрап еді ғой видеоның басында, кофені толтырып алдық. Тамерлан үшін алдық қой, по идее, мынаның бәрін. Давай Тамерланға берейік, бәрін береміз, а? Бәрін берейік. Кеттік. Е, таяқ жеп қалмаймыз, а? Ана, е, мынау айтып қойып отыр, бәрін. Ну, бәрін айтып қойып отыр. Кофенің бәрін алып келдік. Иә, Тамерлан айтпақшы, саған кофе алып келдік қой Анвардан, сен сұрадың. Е, ол үшін толтырып алдым ба не? Иә. Саған подарка, Тамерлан, сен сұрап едің ғой видеоның басында. Жинап ал енді, кофе ішеміз бүгін. Бүгін біз PlayStation арендовать еттік, мынаны қараңдаршы, мә, жігіттер болып PlayStation бар. Бүгін біз қарбыз жейміз еще. Сәкіде отырамыз, бассейнге түсеміз. Қазір кім бірінші ұйықтап қалады, соны сыртта далада бассейн күтіп тұр. Ұйықтап қалған адамды келеміз де, көтеріп аламыз да, салқын бассейнге лақтырып жібереміз. Менде сондай идея болып тұр, қазір көрейік. Ең бастысы өзім ұйықтап қалмайын. Енді Нұрдәулет, короче, менде идея бар. Екеуміз командамыз ғой, а? Командамыз едік қой. Соңына дейін еще 50 мың ұтсақ бөліп алайық. Давай смело. Болды ма? 25 мың, ә, конкретно. Жігітше. Аналарды ұйықтатып жіберу керек қой. Короче, менде идея. Аналарды бір ұйықтату керек болмыш. Пончик алдым ғой мен әдейі ұйықтату үшін. Тебе пончик беремін. Камера. Е, біз видео түсіріп жатырмық. Короче, Біздің командамыз, иә. Біздің анау жауымыз ғой, короче. Әйтпесе олар ұтып кетсе, 50 мың теңге мен аяп тұрмын беруге. Короче, саған не жалко ғой бөлісе алсақ. Короче, идея. Қазір олардың біреуі ұйықтап қалса, бірінші ұйықтап қалған адамды андай бассейнге лақтырып жіберейік даладағы. Давай, давай. Лақтырып жібереміз бассейнге. Өзі виноват енді бірінші ұйықтаған адам. И сіздер кім бірінші ұйықтайды деп ойлайсыңдар, комментарий жазыңдар. Достар, біз короче дейтін мынандай көп зат алдық. Мынау, мынау біздікі емес, мынау біздікі емес. Міне мынау біздікі, иә, түсіндік. Е, менде идея бар. Может, там өзімізге алдық мынаны. Мынаны да Тамерландар, Әзімханаларға береміз. Иә, иә, жегізіп жібереміз да тамақ. Иә, иә. Так, достар, может, мына ішіп аламыз екеуміз, мына ішіп аламыз. Е, мен Әзімханға ше есеп таған. Достар, Әзімханға құлатып алған, ішіп аламыз. Ішіп алайық. Давай, ішіп алайық. Аш, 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 қасқа туып қалмасын енді бәрі. Все, бір тұта жер. Мынау енді энергия кетті ғой, достар. Қанында энергия кетіп бара жатыр ғой уже, болды. Ұйықтамайын деп тұр ғой енді мынау, иә? Қыз, бүгін Нұрлан екеуміз айтпақшы командамыз. Достар, команда. Біз біздің команда үшін лайк басыңдар, короче, достар. Достар, уже традиция болып кетті ғой мына витамин, рексаминді алу. Так, все, бір. Есің көріп ал бірінші. Как всегда. Бұрынғыдай, бұрынғыдай. Бісміллә. Энергетик емес бұл. Ой, энергетик емес, иә, витамин ғой, достар. Здоровье деп тұр, достар, денсаулық. Короче, достар, короче, бүгінгі видеода біз Нұрлан екеуміз, если қалсақ, біз ақша бөле салып екеуміз біреуміз ұйықтап қала саламыз. Ұтамыз. Достар, короче, біздің команда ұтады. Болды, давайте. Біз кетіп бара жатырық айтпақшы. Қазір біз Кока-кола алып келеміз, иә? Кока-кола. Бізге де бір нәрсе алып қойсаңыз. Мына балалар өздерін қалдырамыз, енді Нұрланбек қарап қой, иә, үйді за главного давай. Әзілхан аға. Жүр, кеттік. Сок. Сок. Ей, нормально, ол кеуіп қалады, ол нормально, түсі жоқ қой, түсі жоқ, иә. Мен мен тряпка ұстап отқан. Достар, короче, біздің ағаларымыз магазинге кетіп қалды. Өздері магазинге тактика ма сондай істеуге. Ал біз, короче, Нұрлан екеуміз кәдімгі мына мятный сағызды Давай. алып, аузымызға салып, Сосын не істейміз? Сосын мына жаққа өзі төсек салып қоямыз, үстеріне простыня жайып, көпшік жұмсақ. Иә, короче, достар, қазір мына жерге әдемілеп тұрып, жып-жылы қылып, простыня төсек салып қоятын боламыз. Олар келгесін сразу жатады да ұйықтайды, мен уверен, достар. Ал енді сағыздарымыз шайнайды. Сағыз шайнайды, кеттік сразу жұмысқа. Жұмысқа? Жұмыс жасайық. Ну, не ол, иә? Тез, тез, келіп қалмасын, тез. Тез, тез, Достар, тез. тезірек жаю керек, өйткені магазиннен келе жатыр. Мына көрпе, көпшік, давай. Көпшік. Пока біз жарықтың бәрін сөндіріп қоямыз, достар. Жарықтың бәрін сөндіреміз. Ема, достар, маған қараңғы шеш. Ема, қараңғы болып қалды ғой. Маған келіп кетті ғой мына. Ема, достар, мына өзі ұйықтағысы келіп кетті сағат. Еще үстіне бір көрпе беріп жібер, давай. Қой, е, мынау басқаларға емес пе? Розовый, розовый. Мынаны, мынаны, мынаны. Жоқ, жоқ, мынаны. Жамылатын, жамылатын. Вау, енді қараңдар, достар. Мына жерде енді ұйықтағаны вообще кайф, мен өзім ұйқым келіп кетті. Достар, тағы да айта кететін зат мына барлық олардың кофелерін бір жерге тығып қоямыз да. Давай. Давай мында тығып Жоқ, қояйық. ол жаққа емес. Таба алмайды. Міне, үстіге. Міне, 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 міне. Таба алмайды. Тез, тез, тез. Нұрдәулет, короче, туалетке барайын деп жатыр. Че там үйде жүрсің? Ал достар, біз мына жақта өзіміз ойнап жүрік. Сағат дейтін уже 2:30 болған. Қараңдар, 2:30. Натуре 2:30 болған. Міне қараңдар, міне. Достар, мен мына PlayStation ойнап жатырмын. Міне Тамерлан, міне PlayStation ойнап жатыр. Кім Сити? Мен Сити. Әзімхан аға Біз әзірге турнир атып ойнап жатыр. жатырмық, короче, достар. Мына жақтан Нұрланбек дротик атып жатыр. Достар, қараңдар, тигізсем, тигізсем лайк басасыңдар. Лайк басыңдар, Лайк басыңдар, достар. достар. Изи, изи. Агушам жеп аламыз. Тауын агуша. Ет жамсы, ет жамсы. Жүр, ана бөлмеге бар жейік. Жүр, ана бөлмеге бар жейік. Иә, ау. Қойшы. Қарбыз жемейді, походу. Кім Нұрдәулет ұйықтайын деп отыр ма не? А, айтпақшы, Айтпасаңдаршы. төсек салып қойдық қой біз, иә. Төсек салып қойдық та. А, бізге ма? Иә. Е, таста кетті ғой. Қайырлы түн. Иә, қайырлы түн. Болды, Нұрдәулет ұйықтайын деп жатыр. Походу -1, достар. Добровольно ұйықтайын деп жатыр. 50 мың ше? Екен. Натуре, ма? Көрсетпе, көрсетпе, көрсетпе. Агуша. Е, светті қоспай қой, достар. Неге айтайын ба? Өйткені біз мына жерде мынандай селфи, а, ой, селфи деп па ғой. Лампа. Короче, лампа дайындап қойдық. Лампаны қалай қосады? Бісміллә, агуша. Әдемі, әдемі. Осыны не үшін жейді үлкендер? Күтті жейді ғой негізі бұны балалар. Ұйқың келмей қалды ма? Қалай болды? Наоборот, ұйқым келіп кеткен сияқты. Мә, босқа жедім. Ең бірінші болып Нұрдәулет ұйықтайын деп жатыр ғой. Ертең о да жұмыс, походу, сол үшін. Мына ана жаққа біреу төсек дайындап қойған ғой оған. Походу, ол сол үшін төсекке көріп тұрғасын, дайын тұрғасын соған жатып ұйықтайын деп жатыр. Или ұйықтап қалды ма, білмеймін. Жоқ, әлі ұйықтамаған сияқты. Машалла, ең. Қазір ұйықтап қалғаннан кейін оны бассейнге лақтырамыз. Блин, ол негізі менің командам еді. Бірге ойлап едік қой, бөлісіп аламыз деп. Ладно, ұйықтай берсін. Нұрдәулет бассейнге лақтырайық. Тыныш, жарап сөйле. Да, давай. Так, мә, біреу түсірсін. Давай, шум. Неге көтере, сен көтере алмай, көтер, көтер. Анда түсін түсірсен. Давай, кет түсірсей. Бір, давай, давай, бір. Бір, екі, үш, кет. Давай. Абайлап, енді ұмытамын. Көтер. Нұрланбек, сен есік ашып жүр. Ұста, ұста, мен есік ашамын. Нормально, нормально, давай. Тиз, тиз, тиз. Оятып. Тиз, оятып алма, оятып алма, главное. Оятып. Оянып кетесің. Оянып кетті мынау. Оянып кетпесін, оянып. Оянып. Өтірік істеп жатыр, оянып кетті мынау, да? А не тұрсаңдаршы, оянып кетті. Ой. Эх. Неге өт... Мана оянып кеттің ғой, айтшы, по-любому. Жерде тұрғанда оянып кеттім. Ана жерде. Өтірік ой деп қой баршы. Все, болды, мына көтере алмаймыз. Мен де кішкене кейін саған қосылатын сияқты. Мен олар тоже лақтыра алмайды ғой, по-любому. Давай. Ұйықтай бер. Как раз қасымда төсек салып қойдым, а? Слушай, кішкене. Все, сен болды, қатыспайсың. 50 000 теңгеден айырылып қалдым. Мына жерім ұстаған ема. Құтты болсын. 50 000 теңгеден айырылып қалдым. Қап. Ал достар, мен дейтін қазір мына жақта өзіме кофе істеп жатырмын, міне, қараңдар. Қасына скитлспен. Ал мына жақта осы әлі ойнап жатыр. Шешін салып қалды, телеп кетті просто. Мына жақта әлі, мына жақта ешкім. Қараңдар. Айтпақшы, достар, бізде Нұрдәулет оянып кетті ғой мана. Сосын енді ұйықтай алмай жатыр, өйткені ол болды, уже ұйықтағысы келмейді да. Қарбыз жегісі келіп отыр бізден. Бірақ ұтылды, бірақ ол. Бірақ ұтылды, болды. Бірақ бізбен отыра береді. Все, давай. Тамерлан Түсірмей ақ қалай? қой бізді, достар, біз телегесін, телесі шешіп тастамыз, түсінетін шығарсыңдар, давай. Нұрланбек. Нұрланбек. Не істеп жатырсың сен? Мен, достар, сальто істеп жатырмын. Мә, достар, сағат неше екенін айтсам, қазір сенбейсіңдер. Қараңдар. 4:30 таңғы. 4:37-ге, таң атып жатыр, қазір уже күн шығайын деп жатыр. Қайда, көрейін? Жоқ, әлі түн. Кішкене кейін күн шығады, прикиньте. Бізде ешкім ұйықтамады. Нұрланбек ұйықтамады, мен ұйықтамадым, Самат ұйықтамады. Мына бала Нұрдәулет деген ұйықтады да қайтадан тұрып кетті. Бисмилля, давайте, ал, мен алайын. Ал, бисмилля. Қайда, дарымыз дәмді ма? Салқын, еще сладкий. Сладкий? Өте тәтті дәмі. Балғын. Мына уақытта негізі біз түс көріп жататын адамдармыз ғой негізі. Оныншы түс көріп жататын адамбыз ғой, иә. Неге ұйықтамайсың сен? Ертең сенде сабақ жоқ, а, не жоқ па? Жұмыс жоқ па? Жұмыс жасап жүретін едің ғой сен. Доставщик болып. Е, жоқ па жұмыс ертең, блин, неге ұйықтамайсыңдар? Сенде ше, ертең шаруа жоқ па? Смотри, у меня Бар кофе. негізі. Кофе. О, мынау ұтатын сияқты что-то бүгін. Достар, кім ұтады деп ойлайсыңдар? Комментарий жазып кетіңдер. Мен, Самат, Нұрланбек, әлде ана жақта отырған Тамерлан деген жігіт. Кім, төртеумізден кім ұтады? Енді Нұрдәулет енді ұшып кетті. Сонда да отыра берсін. Не, бір жағынан тупоймыз ше. Оны шулап, қыдықтап, көтеріп бара жатқан біз ғой. А, содан оятып жібердік, ә? Е, по-любому. Өзіміз кінәліміз ғой негізі Нұрдәулетті оятып жіберген. Сағат бестен жиырма төрт кетті. Міне, қараңдар, бес. Таң атты ғой уже. Таңғырын шешті. Аш, аш, аш. Қара, таң атты уже. Ешкім ұйықтаған жоқ. Тыныш, тыныш. Нұрдәулет ұйықтасын. А, мен көзіме капляларым, аллергиядан көзіме капля тамызам. Все, давай. Блин, әлі ешкім ұйықтаған жоқ. Төртеуміз отырып қой әлі, е. Все, күтеміз, как кім ұйықтағанын білуді. Достар, сағат бестен отыз үш кетті, мә, таң болып отыр. Мына балалар әлі ойнап отыр. Бірақ та бізде бір адам қайттан шығып кетті. Кім деп сұрасаңыздар, ол Нұрланбек. Мына ұйықтап қалды жүр, достар. Көрпе жағып қояды жаным. Хотя күн ыстық қой. Ұйықтап қалған натуре. Бізде екі адам ұйықтап қалыпты. Таңғы 5:33. Неше сағат керек болды сонда бізге? Таңғы 5:33-ке дейін жүру керек болды. Екі адам ұтылу үшін. Бізде әлі үш адам бар. Анда Нұрдәулет, ана бөлмеде Нұрдәулет ұйықтап отыр. Короче, үш адам қалдық. Не істейміз? Мә, ұйықтайтын шығармын мен де что-то. Бірақ 50 000 теңге үшін до конца ойнаймын, достар. 50 000 теңге аз ақша емес мен үшін. Ал, достар, біз PlayStation ойнап болдық. Тамерлан екеуміз, сол Тамерлан сыртқа шығып кетті. Самат әлі ұйықтаған жоқ. Сағат Нұрланбек, 6. Нұрланбек ұйықтап жатыр. Сағат 6-дан 1 кетті. Таң, таң атты ғой. Таңғы 6-тан 1 кетті. Самат, бергеш. Ес жоқ қой, Нұрланбек ұйықтай берсін. Анда Нұрдәулет, Нұрдәулет мында ұйықтап жатыр, Нұрланбек ұйықтап жатыр. Тамерлан шығып кетті. Давай мынаны сөндіріп тастайық, ысып кетті, а то мына телевизор. Сөндірші. Ей, олай сөндірмеңдер, шығады ғой бірінші. Тамерланды арық қойдық, далада. Е, прикинь. Ей, Сен ана короче. магазинге келген есік құлыптанбаған. Жауып тастайын. Короче, біз Самат екеуміз далаға шығып кеттік. Ана бөлмеде Нұрдәулет ұйықтап жатыр, мына терезеде. Ана жерінде Нұрланбек ұйықтап жатыр. Менде идея Далада бар. сен айтып едің ғой, Тамерлан мына сәкіде ұйықтап Менде жатыр. жестко Қайда? идея бар. Ей, сен айтып едің ғой, Тамерлан ана жерде ұйықтап жатады деп. Ол туалетке кетіп қалған. Жестко идея бар. Туалетте ма? Қазір ол туалеттен шыққасын, иә, мен оған массаж істеп беремін. Мына жаққа жатқызып па? Иә, Өтірік алдап сулап жатқызып алсаң мына жаққа. Алдап, алдап сулап ше. Достар, мына арбиздарды қараңыздар. Е, таста бұны. Ана сен, короче, ана жаққа жатқызасың, массаж нормально жасай аласың ба? Иә. Әдемілеп қолыңды анда көрсетші, массажбен андай бүйтіп. Ой. О, өйтіп жазасың, ұйықтатып тастайық. Сосын екеуміз қаламыз өзіміз. Қарбыз жейміз. Достар, мына түскім келіп тұр ше мен. Мә, достар, Тамерлан ұйықтап қалыпты бізде. Білмедім мен, осы массаж жасамай ұйықтап қалады екен ғой. Самат негізі массаж жасап бергісі келді. Тамерлан ұйықтап қалу үшін. Ал ол онсыз ақ та бетін жауып алып ұйықтап алып. Неге бетін жауып алды деп ойласаңдар, походу маса бар далада. Массаж жасаудың қажеті жоқ екен. Че-то белім ауырып қалыпты ол. Стульчикте отырып. Күтеміз қазір. Самат ұйықтай ма или мен ұйықтай ма екен. Ол да жатыр ғой, көреміз. Еще мен ұйықтамаймын, өшіп жата тұрамын просто. Нұрдәулеттің қасында. Нұрдәулетті просто ояту керек болады, ол жұмысынан қалып қоюы мүмкін. Все, короче, достар, мен жата тұрамын, давайте. Самат ұйықтап қалса екен тезірек. Ема, достар. Әзімхан аға ұйықтап қалған. Қараңдар. Нұрдәулет, мынау Әзімхан аға. Әзімхан аға ұйықтап қалған. Ұйықтап қалған. Әзімхан аға. Ұйықтап қалдыңыз. Ұйықтап қалдыңыз. Жоқ, ұйықтаған жоқпын мен негізі. Сіз ұйықтап қалдыңыз. Жоқ, жоқ, ұйықтаған жоқпын. Қашан сіз ұйықтап қалдыңыз? Ұйықтап қалдыңыз. Кете қойма. Ұйықтап қалдым ба не? Камералар. Е, мен камерамды мына жаққа қойып қойып едім ғой. Камерамды мына жаққа қойып қойып едім ғой, қалай қойып кеттім? Көрмей қалдыңыз, ұйықтап қалдыңыз. А, сен маған келіп алып кеттің ба? Е. Достар. Сағат 6:35. Самат ұтты енді, мойындаймын енді. Молодец, красавчик. Кім ойлаған Самат ұтады деп, е? Ешкім ойламаған. Ешкім ойламады. Мә. 50 000 теңге ровно санап ал. Ей, 50 000 теңге, сенбейсің ба? Все. Все, нормально ма? Иә. Толсын. Сен енді үйге қайтасың ба? 1-2 сағат ұйықтап аламын, қайтамын. Қайтасың ба? Мен превьюге түсу керек еді. Иә, ладно онда, достар. Мына пончиктің бетін жауып қоймайсың ба? Ал, достар, ендеше бізде осындай видео болды. Бүгін жеңімпаз Самат, құтты болсын. Кім Саматқа сенді, о бастан комментарийға жазыңдар. Или жазбай ақ қойыңдар, білмеймін. Мен, короче, егер осындай видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басыңдар. 5000 лайк жинаса, осыған ұқсас видеолар түсіреміз. Комментарий қандай видео түсіру керек жаз. Короче, каналға тіркел, лайк бас. Сіздермен болған Әзімхан ТВ. Самат. Сау болыңдар. Сау болыңдар, давай.